Болар еді. Просто өз өзімен аузына келгенін айтып, бізді шешемізден орысша боқтап, Сұрақты түсінбедіңіз. әрекеттер жасап жіберді да, соны. Не кедергі жасады Қаржаубайға ол пышақты қолдануға? Ол не үшін шығарғанын мен көрген жоқпын, өйткені ол өзі, біз алыста тұрып, ол магазиннен алып шығып шықты. Ал екінші рет Сіздердің келген кезде балалар ескертулеріңіз келді. қабылданбайды. Жауап Балалар беріп келген кезде сөйлесіп тұрды. Сөйлесіп тұрған кезде пышақпен шыққан кезде бір бала қорқып кетіп, сол жерде бір момент теуіп жіберді Қаржабайды. Сосын екінші мәрте шыққан кезде Нұрбол тұрып, аға, бәрі нормально, балалар сөйлесіп тұр, бәрі жақсы деп тұрғанбыз. Сол моментте Шерзат келіп, балалардың біреуін ұрып жіберді сол кезде, и төбелес сол кезде бастап кетті аяқ асты. Сотталушы түсініп тұрса сұрақты? Тағы да дұрыстап қойып бересіз, айтасыз ба? Жәбірленуші Нұрымовқа сол пышақты қолдануға не кедергі болды? Ол пышақты қайда жіберді одан кейін? Мен оны Біреу қолынан не себепті- тартып алды ма? Не себепті алып шыққанын пышақты, мен оны білмейді екенмін, шынымды айтсам, қандай мақсатта алып шыққанын. Мақсатын сұрап тұрған жоқпын сізден. Тыныш, тыныш. Мен просто Жауап кішкене бере құлағым аласыз ба? естімейді да, соны кішкене естімей қалдым, шынымды айтсам. Не кедергі болды дейді жәбірленуші Нұрымовтың қолындағы пышағын қолдануға? Ол кезде, алып шыққан кезде Шерзат кедергі болды ажыратып сол кезде. Екінші ретінде ше? Екінші рет келген кезде, бірінші рет алып шыққан кезде оған Нұрбол келіп айтты, аға, бәрі нормально, ашуыңыз басыңыз деп. Сол кезде сондай кедергілер сол кезде көрдім мен. Яғни өз еркімен бас тартты, дұрыс па? Иә. Соны айтсаңызшы. А. Одан кейін жаңа өз жауабыңызды айттыңыз. Екінші рет Тоқтабаев Нұрболмен қайтып келген кезде дүкенге, сол кезде жәбірленуші Нұрымовпен сөйлескен кезде сіздер айттыңыздар, мәселе ақшада емес, балаңыз өзі бірінші ұрды деп айттыңыз, иә? Иә. Сонда сіздер нақты жағдайды шешу үшін келдіңіздер ма сонда сол Жоқ, жерге? ол мақсатта ол кісілер енді Нұрболға мен ақша төлегенді ол кісі көрді. Мен ол кісіге де сағатына шейін айттым, ақшамды бер, наличный бергенді, сдачасын да айттым Нұрболға. Сосын екінші рет ақша төлетіп алғаннан кейін мен ол кісі не үшін өйтіп өтірік айтты екен деген мақсатпен ғана мен бардым. Мен өзімді ақшасын, ақшамды төледім ғой деген мақсатпен ғана бардым мен ол қайтып айналып Онда сол неге кезде. айттыңыз мәселе ақшада емес деп? Ол кісі енді бізге айтып жатыр ғой, ақша, ақша, ақша деп. Мен тұрып айттым, мәселе ақшада емес, просто не үшін ұрып жүргенін, соны өзім түсінбей қалдым деген мақсатпен сол кезде айттым мен ол кісіге. Алдыңғы сот отырысында жәбірленуші Нұрымов Тоқтабаев Нұрбол балаң денсаулығын балаң денсаулығын Иә, қояды оны, деп айтты оны деді. мен естідім ондай әңгіме. Ондай әңгіме өзіміздің ол кезде біз Нұрғанат та тұрды, Шерзат, ол бәрі тұрды. Ондай әңгіме ол жерде айтылған жоқ, қойып тастайсың, Мемлекеттік мен айыптаушы. мынандаймын, мынандай Бұл сұрақ қойылды ғой жаңа. Қайталап қоймаңыздаршы, мұқият тыңдап отыруларыңызды сұраймын. Келесі сұрағыңыз. Жақсы. Бұған дейін бағана қорғаушыңызға Шерзаттың қолында кастет болды деп айттым дедіңіз. Иә. Және сотқа айттыңыз, басында бізді 24 сағат аудандық полиция бөлімінде ұстаған үшін, қолым көзіме жарақат алған үшін мен айта алмадым дедіңіз, иә? Иә. Алайда тергеу барысында сізден 6 рет жеке жауап алу алынған, бір рет айғақтарды сол жерде нақтылаған, 3 рет беттестіру болған. Иә. Яғни жалпы 10 рет сізден жауап алынып тұр. Неге сол 10 реттің біреуінде де сіз айтпағансыз? Қазір Енді ғана айтып мен тұрсыз. айтып тұрмын ғой, мен бұрын сонда бұндай істі болып көрмегеннен кейін маған өзіме қысым келтірілді. Бір жағынан мен өзімді ойымды жинақтап айтайын, айтуға маған мұрсат берген жоқ. Мен содан кейін мен ойымда сол қалғандарды ғана, есіме түскенді ғана сол кезде айттым. Сол мақсатта сол есіме түскенді ғана айттым мен ол сол кезде. 10 ретте де ма? Ау? 10 ретте де ма? Енді мен айтып тұрмын ғой сізге, бізді сол күні уақыт әкелген кезде біз телефонға да түсірді, тасымаған жерлері жоқ, үстіге көтереді, астыға түсіреді. Аскентай, мен бірінші жауабыңызды ғана айтып тұрған жоқпын, жалпы 10 жауабыңызды айтып тұрмын. Мен Оның айтып тұрмын ғой, біреуінде де мен сіз өзім айтпағансыз. Болат операциядан Шерзаттың шығып, қолында есімді кастет болды жинағаннан кейін деп. мен барып айттым. Тыныштық, тыныштық. Мен өзім нақты көрдім Тыныштық. ғой немен ұрғанын оны. Жауап берсін. Айтасыз ба? Не нақты ұрғанын мен көрдім ғой оны. Нақты Онда немен неге ұрғанын. айтпадыңыз деп тұрмын. Ол Айтасыз, сол кезде қазір мен ғана айттым ғой, есіме мен түсті. өзім- Сот отырысына келгенде ғана есіңізге түсе ма Мен сонда шоковый сіздің? жағдайда жүрдім, мен оны маған айтуға мұрсат берген жоқ маған. Құрметті сот, Сұрақты- ескерту Тұра жасап. тұрыңыздар, Кешіріңіз. отырыңыздар, отырыңыздар, отырыңыздар. Ешқандай да қысым көрсетіліп жатқан Кешіріңіз, жоқ. Маған егер Тыныш. делоны дұрыстап оқыған Тыныш. болсаңыз, іс бөлектенген. Тыныш, адвокат Құрметті Ибраева, прокурор тәртіпті ханым, сақтаңыз. іс Адвокат бөлектенген, Ибраева, оқу сізге- керек. Қорғаушы, сіз Тұрыңыз. маған тікелей сөйлей Мемлекеттік алмайсыз. айыптаушы, тұрыңыздар екеулеріңіз де. Тәртіпті сақтаңыздар. Соттың рұқсатынсыз тағы да сөйлейтін болсаңыздар, сұрақ қоятын болсаңыздар, айтатын болсаңыздар, сіздерге соңғы рет ескерту жасаймын. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің сотты құрметтемеушілік туралы жауапкершілікке тартылатын боласыздар. Басқаларға да қатысты. Отырыңыздар. Жоқ, құрметті сот, мен Сотталушы, сұрақ алып жатырмын ғой. Отырыңыздар. Сотталушы, сұрақ түсінікті ма? Сізден сотқа дейін тергеп тексеру барысында 10 рет жауап алған. Иә. Сол 10 ретінде де сіз айтпағансыз, Шерзаттың қолында кастет болды деп. Неге айтпадыңыз? Мен, өйткені мен сол есіме түскенді ғана айта бердім, өйткені маған қысым келтірілді бір жағынан мен өзім шошығаннан кейін мен көп зат айта алмадым, өзім ойымды жинақтай алмадым, бір жағынан айта алмадым мен. Жақсы, Сол. Келесі сұрағыңыз. Келесі сұрақ. Жаңа айттыңыз, бірінші рет соққы жасағаннан кейін дүкеннен